Елін жерін сүйемен отанға деген адалдықтың бір белгісі мемлекеттік рәміздерді қадір тұту болып табылады. Өскелең жас ұрпақты ежанды етіп тәрбиелеуде де мемлекеттік нышандардың алар орны ерекше. Жамбыл ауданы Ерназар ауылында өңір ауылдарындағы ең үлкен ту орналасқан. Мұны мектеп бітіргендеріне 40 жыл болған түлектер орнатыпты. Әріптесім Қасым Жанбай Күшіков толығырақ тарқатып берсін. Әнұран, ту, елтаңба, орны биіктен сайланған мемлекеттің мызғымас рәміздері. Көпшілікке көбірек көрінетіні әрине көк байрақ. Жамбыл ауданы Ерназар ауылының дәл ортасында орналасқан көк байрағымыз алыстан көз тартады. Ол желмен жарысып жазыла түскенде теңіздей толқитын бауырынан біздің асқақ азат бостан рухымыздың даусы естілердей. Мен әрине бұл неге ұсынысқа жоқ деп айта алмадым, өйткені бұл Қазақстанның ту, бұл мемлекеттік рәміз, және де бұл өте біздің негізгі жаңағы көрнекті құнды дүниеміз. Сол себептен де бұның орнатуды осы орталықта әкімшіліктің алдында елге көрінетін жерден салайық деп ұсыныстарын қолдау білдірдім. Туды көргенде толқымайтын адам жоқ шығар. Ерназар ауылының 40 жылдық түлектері орнатқан көк туымыз әсіресе өскелең ұрпақтың патриот болып қалыптасуына септігін тигізері анық. Осы биыл 40 жылдық түлектер біздің ауылымызға туымызды, яғни басты рәміземіз туымыз ғой, туымызды қойып берді. Осы ауылымыздың қақ ортасына патриоттық сезімдермен оянсын деп жастарға байланыстырып сөйтіп қойып берілген жайы бар. Туымыз әрқашан торымыздан түспей аспанда қалқып тұра берсін дегіміз келеді. Еліміз көркейе берсін. 1998 жылдан бері 4 маусым мемлекеттік рәміздер күні ретінде аталып келеді. Ту тұтастық пен бірліктің, ынтымақтың құдіретті белгісі. Ол егемендік пен елдікті әлемге паш етіп тұратын басты нышанымыз. Көк туға көз тоқтатқан кезде одан мемлекетіміздің азаттығы, біздің жанымыздың тазалығы көрінеді. Қасымжан Байкүшіков, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат, Жамбыл ауданынан.